Okutuda interaktiftik tahtanı kullanı. Sabahtan maksadı. Sabah bir uygarsında okutu təsildiri men dağda kalıptastırı jolları. Interaktif tahta men sönteri jumuş ürgüzüü және interaktiftin tiyimdiligi men artakşılık mümkünlüğüne köz jetkizu. Bilim beru ürdüsün akparatandıru interaktifti kuraldarda paynarlanın tiyimdiligi interaktifte tahta. Bölüm beru üdüsün akparatlandıru, jaŋa akparatta teknologiyalarda paydalanu arkalı damıtau, okutu daratılığını bağıttap, okutu maksatlarını jüzege asıra otırıp, oku tärbiye üdüsünün barlık deŋgeylerin tiyimdiligi men sapasını jogorlatuu közdeydi. Akparatta koğamının negizgi talabı, okuşularga akparattak bilim negizin beru, логикалык құрылымдық ойлау қабілеттерін дамыту, ақпараттық технологияны өзіндік дамуы мен және оны іске асыру құралы ретінде пайдалану дағдыларын қалыптастырып, ақпараттық қоғамға бейімдеу. Интерактивті құралдарды пайдаланудың тиімділігі. Қазіргі уақытта заманымызға сай қазіргі қоғамда ақпараттандыру педагогтарының біліктілігін ақпаратты коммуникация технологияны қолдану саласы бойынша көтеру негізгі міндеттерінің бірі білім беруді ақпараттандыру барысында дидактикалық және оқыту құралдары болып компьютер саналады. Қарапайым тақта және компьютер проекторына қарағанда интерактивті тақта сабақ мазмұнын кеңінен ашуға мүмкіншілігі өте зор. Интерактив тақтаны пайдалану кезінде үлкен жетістікке қол жеткізу үшін тек қана сауатты сабақ жоспарлап, керекті материалдарды дайындау керек. Интерактивті тақта барлық сабақта қолдану мүмкін. Жоқ болмаса, сабақтың әрбір сатысында. Басқа да заттар сияқты интерактив тақтаны пайдаланудың ең көп тиімділікке сабаққа қойылған мақсаттарға сәйкес қолдану арқылы жетуге болады. Интерактив тақтамен бірге жүретін бағдарламалық нұсқаулықты жақсы біліп, оны сабаққа дайындалғанда қолданулары керек. Интерактивті тақта оқыту тиімділігін қалай арттырады? Сабақта интерактив тақта қолдану баланың мектепке оқыту тиімділігін арттыру. Сабақ үрдісіне пайдаланып жүрген әдіс. Интерактивті тақта. Интерактивті тақта дегеніміз не? Интерактивті тақта бұл компьютердің қосымша құрылғыларының бірі. Және де дәріс берушіге немесе баяндамашыға екі түрлі құралдарды біріктіретін ақпараттың кескіні мен қарапайым маркер тақтасын біріктіретін құрал. Бүгін күні бірнеше интерактив тақтаның түрлері бар. Олардың ішінде білім сапасына қолданып жүргендерін қысқаша шолу жасайық. Бор. Бұл актив студия программасы арқылы іске қосылады. Бұл құрылғы компьютер, мультимедиалық проектор және ақпараттарды енгізуге арналған активті қаламнан тұрады. Сабақты түсіндіру барысында мұғалім тақта алдында тұрып, бір мезетте мәтіндік аудио бейне құжаттарды интернет ресурстарын қолдана алады. Интерактивті тақтада бір уақытта бірнеше материалдарды да қолдануға болады. Бейне, дыбыс, сурет, мәтін және тағы басқа да болады. Интерактивті тақтада бір уақытта бірнеше
материалдарды қолдануға болады. Сабақтың соңына дейін логикалық үздіксіз түрде болса да сабақ қойылған мақсатына жетеді. Сабақ кезінде сақталған файлдар білім алушыларға беріледі. Сондай-ақ бұл файлдарды келесі сабаққа өтетін материалдарды қайталану және толықтыру үшін қолданылады. Актив пен. Актив қалам дегеніміз не? Активті қалам бұл мензегірді басқару құрылғысы және компьютер мен тақта арасында байланысты іске асырушы құрал. Интерактив тақтаның активті қалам құрылғысы мен тышқанның арасындағы байланыстылықтың түрлері. Бір рет бөлу, басу, екі рет басу арқылы оң жақты батырма және шету және орналастыру. Міне осындай жұмыстар жасауға болады. Активон электронды активон указкасының ұзындығы 54 сантиметр. Тақтаның жоғарғы бөлігіне кішкентайларға да қол жеткізуге мүмкіндік береді. Жанында орналасқан батырма тышқанның сол жақ батырмасының қызметін атқарады. Активборд интерактивті тақтасында жұмыс жасауға шыға проектордың сәулесінен астынан шығуға мүмкіндік береді. Оң қол сонымен бірге сол қолмен жұмыс жасауға қолайлы құрал. Актив панель Pro. Актив панель үлкен аудиторияларда қолдануға өте қолайлы. Онда үлкен экранға проекцияларға қолданылады. Актив панель Pro арнайы карандаштың көмегімен дисплейде жазылған жазуларды компьютер арқылы тақтадан көруге мүмкіндік береді. Актив панель өте жеңіл зат. Бөлмеден бөлмеге қиындықсыз алып жүре беруге болады. Ал проектор болса кескінді үлкейтіп көрсетеді. Актив слайд. Радиопортты актив слайд панел құрылғысы топпен жүргізетін конференциялар қатысушылардың белсенді қатысушыларына мүмкіндік береді. Конференция немесе презентация кезінде аудиторияда еркін қозғалуға болады. Active Slide XR панел аудиториясының кез келген жерінде тақтамен жұмыс жасай алады. Active Slide XR көмегімен қатысушылар өз шешімдерінің орындарынан тұрмай тақтада жаза алады. Active Tablet. Active Tablet қарап планшет қарапайым тышқанның қызметін атқара алады. Презентация мен конференция материалдарын Active Studio 2 немесе Active Primary тақтасыз Active Board көмегінсіз компьютерде дайындауға мүмкіндік беретін құрылғы. Active Tablet компьютерге USB порт арқылы қосылады. Бағдарламаның барлық функцияларын қолдануға болады. Арнайы батареясыз қаламмен флипчарт беттерінде жазуға
алады, жаза алады. Активод тестілеу жүйесі конференциясының барлық қатысушыларына сұрақтарға бірнеше берілген жауаптардың нұсқаулары мен желісіз радио пульттің батырмасын басу әдісімен жауап беруге мүмкіндік береді. Пульттің көмегімен ақпарат актив борт қабылдайды және де өңделіп конференция қатысушыларының жауабын қабылдайды. Актив борт қарапайым тест жүргізуге өте қолайлы зат. Катиод 16 немесе 32 пульттан кішкене чемоданда тест жүргізу үшін қолданылады. Актив студия программасына кіріспе. Актив студия профессионал Equation дегеніміз не? Active Studio Professional Equation мұғалімдерге интерактивті сабақтарды өткізу барысында актив тақтаны қолдануға негізделген программалық құрылғы. Active Studio іске қосу. Жұмыс үстелінде Active Studio Professional Equation таңбаласын активпен қаламымызбен екі рет шерту қажет. Актив студия программасына кіріспе. Актив студия би программасы арнайы презентацияларды өткізуге және оны сабақ барысында қолдануға негізделген программа. Бұл программа актив бордпен, актив пен қаламмен жұмыс жасау үшін жинақталған. Актив студия программасы мүмкіндіктері өте көп. Атап айтқанда презентацияларды құрауға, өткізуге, материалдарда арнайы эффектілер қосуға, негізгі кезеңдерді көрсетуге, көрсеткіштерді қосуға, қосымша ақпараттар енгізуге және басқа да көптеген мүмкіндіктері бар. Жұмыс үстелінің құрылымы. Флипчарттың тақырыбының қатары. Бірінші, екінші, флипчарттың жұмыс аймағы. Үшінші, негізгі құралдар тақтасы. Төртінші, тақырып қатарындағы батырмалар. 5-ші. Флипчарт беттеріндегі түстік аймақ. 6-ші. Флипчарт құрылғы. 7-ші. Қоржын. Флипчарт бұл бірнеше қажетті беттерден тұратын негізгі жұмыс аймағы. Бұл аймақта презентацияны құруға және оны көрсетуге қажетті құралдардың барлығы көрсетіледі. Бірнеше флипчарттарды бірден ашып, бір флипчарттың келесі флипчартқа объектілерге сілтемелерге қоюға немесе объектілерді бір мезетте келесі бетке көшіруге болады. Флипчартты басу құрылғысын шығаруға немесе әртүрлі форматтарда экспорттауға болады. Флипчарттың кескіні. Active Studio программасы іске қосқанда бірден компьютердің экранына сәйкес келетін жаңа флипчарт тұрғызылады. Бұл бірінші флипчарттың қолдану дайын бет. Флипчарт батырмасы басқаннан кейін ғана іске қосады. Бұл батырманы Active Studio мен Windows арасындағы байланыс жүзеге асыруға болады. Active Studio құралдар тақтасының құрылымы. Бірінші, негізгі құралдар тақтасы. Екінші, арнайы құрылғылар тақтасы. Үшінші, флипчарттың құрылғылар тақтасы. 4-ші объектіні редакторлығы құрылғылар тақтасы. 5-ші бетті редакторлығы құрылғылар тақтасы. 6-ші тест таңдау құрылғылар тақтасы. Негізгі құрылғылар тақтасы. Басты меню. Яғни мәзірден тақырыптың қатары, жылжыту жүктеу, жұмыс үстелі, қалам, өшіргіш, тазалау, қайталау, прожектор, масштаб, тану, активой, флипчарт, қалам.
қаламның қалыңдығы, түстер палитрасы, еркін таңдау, маркер, мәтін, болдырмау, бүркемелеу, фотоаппарат, арнайы құралдар, құю. Арнайы құралдар тақтасы. Негізгі құралдар тақтасына арнайы құралдар батырмасын басып, осы құралдарды іске қосуға болады. Бұл тақта қажетті 20 құралды пайдаланып, олармен жұмыс жасау мүмкіндігі береді. Флипчарттың құралдар тақтасы. Флипчарт құралдар тақтасы арнайы диапазон құралдарын флипчартта жұмыстарды ұйымдастыруға көмектеседі. Объектіні редакторлау құралдар тақтасы. Объектіні редакторлау тақтасының көмегімен объектіні редакторлау көптеген мүмкіндіктерге қол жеткізуге болады. Тақта объектіне екі рет жеткенде пайда болады. Бетті редакторлау құралдары. Бетті редакторлау тақтасын іске қосу үшін флипчарт бетінде екі рет шерту жеткілікті. Құралды флипчарт бетінен қасиетін өзгертуге және флипчарттың құрылымын редакторлауға қолданылады. Жылдам іске қосу құралдар тақтасы. Актив бордта презентация кезінде қажетті құралдарды тез іске қосу құралдар тақтасы мүмкіндік береді. Оң жақ батырманы бетке немесе объектіге шеткенде тез іске қосу тақтасы қосады. Бұл тақтада 12 құралды өз таңдауың бойынша қосуға болады. Кітаптар ресурсы. Кітапхана ресурсының толық мүмкіндіктерін флипчарт құралғанда пайдалануға болады. Мұнда суреттер мен дыбыстардан бастап аяқталған іс-әрекеттер, оқу құралдары да бар. Ол мыңдаған дайын ресурстармен қамтамасыз етілген. Кітапхана ресурстарын іске қосу үшін флипчарттық құралдар тақтасын кітапхана ресурсының батырмасын басу керек. Кітапхананың міне жалпы құралдар тақтасы көрініп тұр. Бұнда менің коллекциям, менің түсім, менің торым, кескінім, мәтінім, формам, сызбам, ескерпем, дыбыстарым, флипчартым, беттерім, лентам, көрсеткіштерім, бейне, веб-сілтемелер, іс-әрекеттерім деген сияқты жалпы 16 батырмалардан тұрады.